Атырау облысында соңғы 5 жылда дәрігерлер мен мұғалімдерге сұраныс артты. Ал аға буынның алды зейнет жасына жақындаған. Осыған байланысты жергілікті билік жас мамандарды ауылға тартуға арналған арнайы бағдарлама әзірлеген. Нәтижесінде былтыр облысқа 80-ге тарта дәрігер мен ұстаз келді. Олардың жағдайын өңірдегі тілшіміз біліп қайтты. İndir ауданы Көктоғай ауылдық емханасының жалпы тәжірибелік дәрігері Ақылима Сағынованың жұмыс күні қашанда қарбаласқа толы. Себебі мұндағы 2000 қатарда тұрғыны басым көпшілігі алыс қыстақтарда тұрады. Олардың бас ауырып балтырысыдай қалса уақытпен санаспай дәрігер іздейтіні ақиқат. Бүгінде табиғатынан қағылез адамға көмектесуге ұмтылып тұратын Ақылиманы ауылдастар жақсы жағынан танып үлгеріпті. 2019 жылдан бастап Көктоғай ауылында осы амбулаторияда жұмыс бастадым. Жұмысым өзіме жақсы, қызметтік пәтерді де берді осында, жұмыс жасауға жағдай жасалған. Қазір енді қыстақтардан да шақыртулар болады, оның бәріне үлгеріп жұмысымызды атқарудамыз. Бізге ұжымға келгендегі ұнағаны өзімізбен де, халықпен де үйлесіп, тіл табысып, қазір де Ақылима, бір Ақылима біз енді солай болып кетті, оған біз қуаныштымыз. Былтыр бізге де Қайыржан Әсем деген жас маман келді. Бала дәрігері, педиатр. Осындай жас мамандар келіп жатыр енді. Мына ауылдық жерде көбіне енді жастар келмейді. Бұрында біздер жалғыз өзімізде қалып еңбек еткен күніміз болды. Ақылиманың қоныс тойын тойлағалы бір айға жуық уақыт өтті. Әсіресе бүлдіршіндердің қуанышында шек жоқ. Себебі көпбалалы отбасының Көктоғай ауылына келгеніне 3 жылдан асты да үй жалдап жүрді. Жолдасы үнемі далада мұнай кенішінде жұмыс істейтіндіктен үйдің бартау қызметін жас келіншек жеке көтеріп келген еді. Үлкенім Ернұр, Нұрислам, екінші, үшіншім Расул. Екеуі садикке барады, үлкені мектепте оқиды, екінші класс. Осы кішкентайым Расул болған кезде осы үйге беріп осында келдік. Ну, осында тұрып жатыр. Қазір үй жақсы, жылы, газбен, сумен жабдықталған, бәрі қамтамасыз етілген. Осыған дейін үй жалдап тұрдық, осы үйді бергеннен кейін осында көшіп келдік. Индер ауданына былтыр 17 мұғалім мен 4 дәрігер келді. Одан өзге арнайы кәсіби орта білім алып келген жастар да бар. Бүгінде олардың 15 пәтермен қамтылып, 25 жас мамаға көтерме жәрдемақы төленген. Дегенмен аудан мектептерінде қазақ тілі мен әдебиеті, химия, биология пәні мұғалімдері тапшы. Сондай-ақ ауылдық жерлерде акушер-гинеколог, терапевт, хирургтер жетіспейді. Жалпы біздің аудан бойынша бізде қызметтік тұрғын үйлер салынып тұр. Индербор кентінің басында келем деген маманға біз тұрғын үймен жәрдемдесуге дайынбыз. Тап осындай жағдай біздің барлық ауылдық округтерде қызметтік пәтерлер салынып тұр. Жалпы Атырау облысы бойынша 200-ге тарта дәрігер мен 100-ден астам мұғалімге сұраныс бар. Жас мамандарды ауылға тарту мақсатында жергілікті билік еліміздегі жоғары оқу орындарымен келісімшарт жасасқан. Оның негізінде ауылға келген жас маман 5 жыл бойы тұрақты жұмыс істеуі тиіс. Кейін алған баспанасын жекешелендіріп алуына болады. Өмірін ауылмен байланыстырамын дегендерге мемлекеттің қосымша қолдауы тағы бар. Арыстанбек Кенже, Темір Алсұлтанғазиев, Рахматуллин, Хабар 24, Атырау.